Қонақта жүрдім, сол жердегі гүл эухарис гүлі. Жаңа жапырақ ашып жатыр екен. Ақ гүл ашады, жапырақтар үлкен болады, апора қойып қойыпты. Осындай түбіне фикус сап қойыпты. Фикус бір жапырақтан көбеймейді негізі. Сәл мынандай сабағы қосылып алынса, шығады жаңа жапырақ. Шығарады. Сосын мына жақта сансевери бар екен. Сосын мұнда цилиндрический сансевери атроска беріпті. Атроскалары мін өз сияқты болып шығады. Мін. Мынау бегония. Мына жерде бальзамин гүлдеп тұр екен. Күн түсіп солып тұр. Мына жерде аглонема. Денежный деревалар. Жақсы өсіпті, менде онша өспейді. Денежный деревалар. Қатты болып. Күшті өсіпті. Мына жерде молочай бар екен. Күн болып көрінбей тұр, атроскалар бар екен. Женский счастье. Горшок үлкен болып тұр. Горшок үлкен. Судан қателік. Бальзамин гүлдеп тұр екен. Негізі бальзамин паутини клеш жақсы көреді. Сондықтан постоянно су шашып тұру керек. Бутондары бар, әдемі гүлдеп тұр. Мына жерде бегония, тигровые бегония ғой. Мынандай болып өседі. Денежный деревас жақсы өсіп тұр. Мынақта доллар гүл бар екен. Доллар гүлі. Горшок үлкен. Мынандай топырақта тұр. Аула топырағында қараңыздар. Жаңа жапырақ шығара алмай тұр. Содан бір жапырағын тығып қойған, бір жапырақтан көбейеді доллар, бірақ ұзақ тұрады, өте ұзақ тұрады. Қараңыздар, негізі жарық жеткіліксіз, жарық түспейтін терезе екен. Топырақ нашарынан қысып, мынандай кішкене горшокқа егу керек. Мынандай ғана топырақ ауыстыру керек. Аула топырағы беті ағарып тұр. Мына жерде фикус екен. Мелани фикус міне осындай болып кетеді. Бұны енді үстінен кесіп атроска жасаса, мына жақтарынан қалындайды. Немесе мынандай почкаларына бетіп цитикиновый паста деген жағып жіберсе болады. Мына почкаларын бірінші пышақпен қырып жіберіпші. Мынау паутини клеш деген фикусқа міне түседі, осындай әппақ болып тор жасайды да, мін сосын жапырақ тастай береді. Сол үшін фикустарыңыз жапырағының астын жуып тұрыңыздар. Әйтпесе мына қараңыздар, паутини клеш түскен әппақ дақ болып кеткен, ұнтақ сияқты. Көбісіне мына душқа түсіргенде астына түспей тимей қалады. Сол үшін жапырағын ашып пульверизатормен шашып тұру керек. Содан қиналып тұр мына фикус. Осындай жеріне кессе тамырлайды. Мына доллар осындай болып тұр. Горшок үлкен болып. Орын ауланың топырағына еккен. Дұрыс емес негізі. Желательно тар горшокқа перлит араластырып универсальныйға егіңіздер. Мына қараңыздар фикусты. Фикус өсе береді аула топырағында да, бірақ универсальный пайдаланған сияқты мынаған. Бірақ сәл уход керек. Бұларда кішкентай бала сияқты күтім керек. Осындай. Мына женский счастьесі айттым, жаңа горшок үлкен. Қараңыздар. Үлкен болғаннан кейін мына жан-жағындағы дыңғылдықты егер алмайды, осындай болады. Тіке күннің көзіне қойып қойған, тіке күннің көзі қажет емес женский счастьеға. Мынау жерде атроска қосып қойған екен. Қазір жарық жерге көрсетейін. Бегония гүлінің атроскасын сап қойыпты. Тамырлап бастаған сияқты. Кішкене. Мына жерде калеус гүл. Судан түсіп шығып қалса керек. Калеус тез тамырлайды үш күнде. Жылы жарық жерге қойып қойған дұрыс. Атроскаларды осындай күн түсетін терезеге жылы жарық жерге қойсаңыздар тез тамырлайды. Байқаған өзім тәжірибемнен. Молочай жаңа ана жаққа қойып күн түсетін терезеге алып келдім жаным ашып. Күнді жақсы көреді бұлар, күнді жақсы гүлдейді менде. Мынау пластмасс гүл салып қойған, әдемілеп. В общем, маған бұл жерде денежный деревалар ұнады, жақсы өскен екен. Мына жерде сансевери. Топырақ таңдамайды қатты. Бірақ өсіп жатыр. Мына жерге перец сіліп қойыпты. Көз тимесін деген мақсатта шығар енді гүліне. Мына жерде
подставка жақсы екен. Бананның қабығын сап қойып суға езіп құяды ау деймін. Мына су шашатын. Бананның суын құюға болады, бірақ былай ашытып құйғанда қатты зиянды. Гүлге быжып кетеді. Мына суды тұндырып құйған дұрыс жасаған.